Сәлем достар, бүгін біз сіздермен Трендиол сайтында корзинамен жұмыс жасауды үйренетін боламыз. Жалпы Трендиол сайтында корзина не үшін қажет? Кез келген затқа кірген кезде сіз ол зат сізге ұнауы мүмкін, немесе алдыңыздан бірнеше өзіңіз алғыңыз келіп жүрген заттар кезігуі мүмкін. Бірақ сіз ол затты дәл қазір алмайтын болсаңыз, осы себетке сақтап қоюларыңызға болады. Ол үшін өзіңізге ұнаған затқа кіресіз және де осыны таңдап себетке салып қойсаңыз болады. Міне достар, біздің затымыз қазір себетке түсті. Біз осы заттан біреуін таңдап, оны салдық. Ары қарай бұны сатып алумен жалғастырсақ та болады. Немесе ары қарай осы дүкенге кіру арқылы басқа да заттарын көрсек, немесе осы дүкеннен бірнеше заттарды сатып алсақ болады. Одан кейін достар, тағы да себетте бір тиімділігі, мысалы қазір біз бір дүкеннен заттарды іздеп қарайық. Мысалы мангоның заттарына кіргенде өте жақсы дүкен, заттар өте сапалы, бағасы да біздің елге қарағанда өте қолжетімді. Енді қараңыздар, бізге қаншама заттарды шығарып берді. Осы жерден 30-40 мыңға бастан аяқ киініп алуға болады. Мысалы, мен бірнеше заттарын себетке салып кетейін. Мысалы, маған 39 размер керек, себетке салдық. Так, келесі. Мына затты да себетке саламыз, маған ұнап тұр, салдық. Келесі. Мына аяқ киім де өте әдемі. Бұны да өзімізге қажетті размерін белгілеп себетке саламыз. Міне, мен байқасаңыздар, бір дүкеннен көптеген заттарды себетке салып жатырмын. Енді осы бөлімге кірсек, қараңыздар, бізде бір дүкеннен 3 затты заказ бердік. Енді тофлам деп тұрған жерге қарасаңыздар, бұл негізгі итоғы болып шығады. Яғни мына затты өшіре салайын, қазір артық болып тұр. Затты өшіру осылай болады. Қараңыздар, манго дүкеніне кірдім, 3 түрлі затқа тапсырыс жасап, өзімнің корзинама салып қойдым. Енді итогын көрейік. Қараңыздар, бұл жерде 1029 лира болып тұр, және доставкасы 17,99 болып тұр. Енді достар, мен айтпағым, егер осы жерден тағы да белгілі бір көлемде 3-4 затты алатын болсам, тағы корзинама салып белгілі бір көлемнен азайтатын болсам, осы дүкен маған скидка жасайтын болады. Ол скидканы осы жерден көрсеңіздер болады. Мысалы, қазір мен тағы 3-4 затқа заказ беретін болсам, осы жерден, бұл жерде каргоныкі алынуы мүмкін, және маған 30-20% скидкалар ұсынуы мүмкін. Бұл әр дүкенде әртүрлі. Яғни оны осы жерден көре аласыздар. Себетке затты салып алу арқылы өздеріңізге қандай скидкаға ие болайын деп тұрсыздар, немесе қандай жеңілдікті, яғни купонды пайдалануға болады, осы жайлы біліп алуға өте ыңғайлы. Затты өшіретін болсаңыздар, сол заттың түсін басып өшіре салсаңыздар болады.